Өрт сөндіруші мамандығы сауапты ма? Иә, өте сауапты амалдардың бірі. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хайрун нас анфа'ум лин-нас деген. Немесе сол мағынада хадис айтқан. Яғни адамдардың ең жақсы, адамдарға ең көп пайдасы тиюшісі деген. Өрт сөндіруші адамның пайдасы тие ме, тие ме? Әрине пайдасы тиеді. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا деген. Кім деген? Бір адамды өлімнен арашалап қалайтын болса, онда бүкіл адамзатты өлімнен арашалағанның сауабын алады деген. Демек осы хадис аяттардың негізінде өрт сөндіруші адам біреудің пайдасын тигізеді, әрі өлімнен арашалап қалады. Мен халқыма пайдамды тигіземін. Мен ел жұртты өлімнен арашалап қалайын деген осындай бір жақсы ниетпен, Алла үшін деген ниетпен істейтін болсаңыз, онда сіз сауапқа кенеле бересіз. Өте үлкен сауапқа кенеле бересіз. Өте үлкен сауапқа кенеле бересіз. Просто жақсы ниет болу керек. Жақсы ниет байлайсыз да, айлығыңызды ала бересіз. Қарасаңыз, айлық жақтан да плюс істесіз, сауап жақтан да плюс істесіз. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий.кз қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.